Сәлеметсіздер, эфирде жаңалықтар, студияда Мөлдір Доспаева. Мемлекет басшысына 42-тің 14-і мен 15-і күндері Елордада өтетін әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының 7-ші съезіне дайындық барысы таныстырылды. Бүгін президент қабылдауында болған сенат төрағасы, съез хатшылығының меңгерушісі Мәулен Әшімбаев форумға 50-ге жуық елден 100-ден астам делегация келетінін жеткізді. Аталған жиынға Рим папасы Франциск, Әл-Асхардың жоғарғы имамы шейх Ахмад ат-Тайеп және басқа да діндер көшбасшылары қатысады деп жоспарланған. Сенат төрағасы айтуынша алдағы іс-шара әлемдік бұқаралық ақпарат құралдарының қызығушылығын тудырып отыр. Форумға 200-ге тарта шетелдік және 300-ден астам отандық бақ өкілдері аккредитациядан өткен. Съезд аясында форумды қорытындылайтын декларация қабылданады. Бұл құжат жиынға қатысушылардың өркениетаралық және конфессияаралық сондай-ақ жаһандық дамуының өзекті мәселелеріне деген ұстанымын білдіреді. Қазақстан үкіметі Германияға 800 инвестициялық жоба ұсынуға дайын. Бұл туралы бүгін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев пен Еуропа елінің экономикалық делегациясымен кездесуде айтылды. Ол үшін біздің ел шетел инвесторларына барлық жағдай жасауға дайын. Алдағы уақытта тараптар энергетика, өнеркәсіп, ауыл шаруашылығы, логистика, білім және ғылым салаларында ынтымақтастық орнатпақ. Неміс бизнесмендері Транскаспий дәлізін дамытуға да өз үлесін қосуға ниет білдірді. Президенттің айтуынша, қазір елде неміс капиталы бар 600 компания жұмыс істейді. Сол себепті екі жақты сауда жүргізудің әлеуеті зор, деді ол. Сондай-ақ мемлекет басшысы Германияның техникалық салаларда маман даярлауына үлкен қызығушылық танытты. Қазір біздің елде неміс институттар мен зертханаларының өкілдіктерін ашу мәселесі қарастырылып жатыр. Алып ақшпен арадағы сауда-саттық пандемия кезінде бәсеңдеп кетті. Қазір қайта жанданды. Былтыр Қазақстан мен Америка 2,2 миллиард долларға сауда жасаған. Бұл алдыңғы жылға қарағанда 30% артық. Екел тағы ғандай салаларда әріптестікті нығайтуға ниетті. Осы елдегі меншікті тілшіміз Нұрбек Бекен баяндайды. АҚШ бізден алыс жатса да алыс беріс көбейген. Тек жарты жылда екі ел 1,3 миллиард долларға тауар тасыған. Бұл былтырғы жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 44% көп. Көңіл көншітетіні импорт көлемі артқан. Яғни Қазақ сахарасынан мұхит асатын тауарлар 10%-ке өскен. Дегенмен бұл көрсеткіштер екі тараптың да әлеуетіне қарай тоқмейілсіп, тоқтап қалатын жетістік емес. Бұл туралы бізге сұхбат берген америкалық сарапшы былай дейді. Соңғы 31 жылдың ішінде, яғни Қазақстан тәуелсіздік алғаннан бері, АҚШ пен Қазақстан өте тығыз, екі жақты қарым-қатынасты ұстанып келеді. АҚШ Қазақстан үшін ең үлкен инвестор саналады. Тек мұнай-газ саласында емес, одан бөлек түрлі секторда жұмыс істеп жатырмыз. Вашингтондағы, Конгресстегі және Ақ үйдегі әріптестермен пікір алмасқанда, шынымен Қазақстан АҚШ үшін бағалы әріптес екенін байқаймын. Меніңше, қазақ елін тәуелсіздігін қолдау мақсатында ортақ көзқарасымыз бар. АҚШ соңғы 30 жылда Қазақстанға 57,5 миллиард доллар инвестиция құйды. Ал биыл 1,90-да 1,8 миллиард қаржы салынған. Менің ойымша, дәл қазіргі уақытта АҚШ стратегиялық тұрғыда өзінің байланысын тереңдететін елдің бірі Қазақстан. Екі ел қарым-қатынасы АҚШ-қа келетін қауіп-қатерлерді еңсерудің жолы деп санаймын. Қазақстан аймақтағы жетекші ел. Орталық Азия ғана емес, тұтас Еуразия құрлығында маңызды орны бар мемлекет. Екі елдің байланысы позитивті бағытта өрбіп келеді. Десе де біздің әлі де әріптестікті тереңдете түсетін салалар жетерлік. Америка Құрама Штаттары шынымен қазақ еліне қаржы құйып жағынан Нидерландыдан кейін екінші тұрған ел. Көрші тұрған Ресей, Қытаймен де дәл осы саудаға келгенде сальдода, статистикада АҚШ-пен сияқты ауыз толтырылып айтарлықтай емес. Екі ел бірлесіп құрған 562 кәсіпорын экономиканың әр саласында табысты жұмыс істеп жатыр. Нұрбек Бекен, Хабар 24, Вашингтоннан. Елімізде әйелдердің зейнетке шығу жасын көтеруге мораторий жарияланады. Мұны ұлттық экономика министрі Әлібек Қуантыров үкімет отырысында мәлімдеді. Ведомство басшысының айтуынша, 2028 жылға дейін зейнет жасын 61 жас деңгейде қалдыру үшін арнайы заң қабылданады. Әйелдердің зейнеткерлік жасына қатысты көпшіліктің бұл талабы жайында президент өз жолдауында айтқан еді.
2024 жылдан бастап балалардың шотына ұлттық қор есебінен аударылатын қаражат доллармен сақталады. 18 жасқа толғанға дейін жалпы жинақ көлемі әр баланың жобаға қатысу жылдан бастап есептеледі. Сонымен қатар министр жыл сайын Самұрық қазына қорынан таза кірісінің кемінде 7% қазақ халқына қоғамдық қорына аудару көзделіп отырғанын айтты. Қазір бұл бастамалар егжей-тегжейлі пысықталып жатыр. Тиісті құжатты жыл соңына дейін қабылдау жоспарланған. Сейчас, в принципе, сейчас еще дополнительно подсчитывается. Қазір барлығы есептеліп жатыр. 2024 жылдан бастап бала жүйеге неше жыл қатысады? Бір жыл ма, әлде 5 жыл ма? Осын ескеру қажет. Бала туған кезден бастап жүйеге қатысуы мүмкін. Сондықтан сәйкесінше жинақ сомасы әртүрлі болады. Және ол доллармен сақталады. Бірінші қазанға дейін жылу электр орталықтарын отын қорымен толық қамтамасыз ету керек. Үкімет басшысы Әлихан Смайылов салаға жауапты министрлікке жылыту маусымына даярлық жұмыстарын бір айдың ішінде аяқтауды тапсырды. Премьер-министр отын тапшылығына жол бермеу үшін көмір жеткізушілермен белсенді байланыс жасалып, тұрақты мониторинг жүргізілуі қажет деді. Үкімет отырысында білім ошақтарының да жағдайы пысықталды. Білім беру нысандарының 99% жылыту маусымына тас түйін дайын. Кестеден кешігу процесі тек кей өңірлерде ғана байқалады, ол Нұр-Сұлтан, Жамбыл және солтүстік Қазақстан облыстары. Аталған өңірлердің әкімдіктеріне білім беру нысандарының дайындығын қамтамасыз етуде шұғыл шаралар қабылдау тапсырылды. Шығыс Қазақстанда Алтай ауданындағы қызыл жалын ауыздықталмай жатып, енді Күршім ауданын өртті шықты. Бұл жақта ну орман жалын құранды. Атап айтқанда Марқакөл орман шаруашылығы, сонымен қатар Бобровка орманшылығы және Тасқайың ауылдық округі аумағы жанып жатыр. Өрттің алдын ала аумағы 300 гектарды құрайды. Ең жақын ауыл Төсқайың оқиға орнынан 10 шақырым жерде орналасқан. Мамандар ол елді мекенге қауіп жоқ дейді. Өрт сөндіруге 114 адам, 17 техника жұмылдырылған. Өскеменнен тағы 46 адам, 6 техника аттанды. Жер бедерінің қиындығы ол жерге жаяу немесе атпен ғана жетуге болады. Сондықтан қосымша Ми-2 тікұшағымен еурокоптер іске қосылды. Облыста қазір Алтай ауданында да құтқарушылар жалынмен арпалысып жатыр. Онда өрт аумағы 400 гектардан асады. Үшінші тәулікке ұласса да қураған шөптен тараған тілсіз жауды тоқтату қиын болып тұр. Өйткені ол жақта да күршімдікідей өрт тау ішінде болғандықтан арнайы техника жете алмайды. Онда 300 адам мен 24 техника жұмылдырылған. Біздің қызметкерлер Күршім ауданындағы Марқакөл орманшылығының аумағындағы құрғақ шөп пен бұталардың жануымен күресуді бастады. Бұл жерде және айтып кететін жағдай сондай-ақ арнайы техниканың жете алмауы, таулы жердің болуы өртті сөндіруге қиындатуға, оған қоса ауа райы осы өрттің жылдам таралуына өте қатты әсер етіп тұр. Бағаналы ауылында кешегі алапат өрттің беті қайтты. Қазір қалған от ошақтарын анықтап жою жоспары жүріп жатыр. Нақты жағдайды өңірдегі тілшіміз Мағауия Қалиев баян етеді. Әулекөл ауданында өрт ошақтардың бірі саналған бағаналы елді мекенінде жағдай тұрақтала бастағандай, кешегі күнгі аспанды торлап ауылды жайлаған қою қара түтін сейілген. Оған бір жағынан түнде себелеп өткен жаңбырда сеп болған сөзсіз. Бірақ қауіптің беті қайтты деуге әлі ерте, әр жерден қызыл жалын қылаң беріп қалады. Нау күйген ағаштардан ақ кеше өрттің ауылға қаншалықты жақын келгендігін байқауға болады. Сәл болмағанда от үйлерге ауысатын еді. Бірақ оған жол берілген жоқ. Бұл маңда кеше 500 гектар орман алқабы жанып кеткен. Енді ондай жағдай қайталанбас үшін өрт ошақтарын алдын ала анықтап, күш алып кетуіне жол бермеу міндеті қойылып отыр. Бүгін таң атысымен тікұшақпен барлау жасалып, өрттің пайда болуы мүмкін учаскелер белгіленді. Енді сол орман алқабындағы жазық даладағы бықсып жанған жерлерді өшіруге кірісеміз. Кешегі алапат өртке қарсы күреске 60 техника, 2000-ға жуық адам тартылды. Олардың арасында волонтерлер де аз емес. Қостанайлық Мақсұт Кәрімов таныс достарын бастап осында 40 шақты адамды алып келген. Мен хабарласқан жігіттердің барлығы келді, бас тартқаны жоқ. Біреулер киім кешек төсек орнына келсе, енді бірі ас суларын әкелді. Өрт сөндіруге көмектескендер бар. Әлі күнге жағдайды бақылап осындамыз. Ал жергілікті тұрғындар әлі эвакуацияланған орындарда өрт толық өшіріліп, қауіптің беті сейілмей, әзірге оларға келмеуге кеңес береді. Мағауия Қалиев, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, хабар 24.
Қазір Қостанайға елордадан гуманитарлық жүк тиелген тағы 8 көлік жөнелтілді. Қажетті гигиеналық заттар, ұн, қант, сусын аймаққа жеткізіледі. Ауызбіршіліктің арқасында 8 жүк көлігі лық толатын азық-түлікпен керек жарақты жұрт бір-ақ күнде жинаған. Мәслихат депутаттары, волонтерлар, белсенді жастар мен кәсіпкерлерде сырт қалған жоқ. Өрт кезінде зардап шеккендерге көмек көрсету жөнінде штаб әлі жұмыс істеп жатыр. Әзірге осы, ал қазір эфирде күн тәртібі бағдарламасы, хабарды әріптесім Дархан Абдуахи жүргізеді.